Күні кеше қала башысы Айкөмек орталығының жұмысмен танысып қайтты. Көрсетілген қызметтердің тиімділігін арттыруда атқарылған орталықтың қосар үлесі мол. Қазірдің өзінде 3-ші мегаполистегі қызмет көрсету сапасын арттыру мақсатында ашылған 109 бірыңғай телефон номеріне бір ай көлемінде 7000-ға жуық қоңырау келіп түсіп, олардың 95% қанағаттандырылған. Орталыққа қазір негізінен карантин режиміне қатысты сауалдар келіп түсуде. Қазіргі таңда орталықта жалпы 33 маман 3 бағытта жұмыс істейді. Әуелі тұрғындардан келген өтініш шағымдарды оператор қабылдап, одан әрі инспектор сұрақтың сапасы мен мазмұнын бақылап, атқарушы органдарға бағыттайды. Үшіншісі тапсырманың орындалуын қадағалайды. Айкөмек жедел қызмет ету орталығы тұрғындардың өтінішін күндіз-түні қабылдап, мемлекеттік жұмыстың қызметін ашық әрі қолжетімді етуді көздейді. Осыған 30 мекемемен байланысты болса, енді қызмет көрсету аясын кеңейтіп, олардың қатарын 300-400-ге арттыруды жоспарлап отыр. Орталықтың жұмысымен танысқан қала басшысы көрсетілген қызметтердің тиімділігін арттыруды атаған орталықтың қосар үлесі мол екеніне сенім білдіріп, мекеме шаһардағы шешілмеген көп мәселені анықтап, жедел әрі сапалы шешілуіне ықпал ететінін айтты.